Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Джеки мен. Бүгін біз GTA ойынын ойнайтын боламыз. Біз бүгін Джекидің оқиғасын түсіреміз. Ал сонымен көреміз, достар. О, мен міне Джекимін. Мен ауруханадан шықтым. Міне. Мынау менің машинам 99. Кеше сатып алған едім. Соны бүгін қазір менің Кеми деген досым бар еді. Соған барып көрсетейінші. Соған айтқан едім, машина сатып аламын деп. Кеттік, 99-ын жүретін, қалай жүретін керек. Негізі жай жүреді екен 99. Ертең түнек таба алмасам 99-ын. Бірақ нормально болады қазір. Жұмыс істеу уже, жұмыс істеу керек ол үшін. Досым үй жағы осы жақта еді, алдында автобуспен келген едім осы жерден. Енді өзім машинамен барайын досым. Қазір үйдің алдына барайық досым. Гараж кіргізейін ба досым, не істейміз? Гараж кіргізе салайын, иә? Ö, мына жынды дрифттайды мен 99-ым. Түсі де әдемі екен баллондар бәрі. Соғып алмайық. Енді бірінші рет айдап тұрмын не дегенмен. Соғылмай айдау керек. Өзім жаңа ғана сатып алдым. Кеми, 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 шықсай, Кеми далаға. Шығам. Кеми, шық. Тез, тез шықсай, Кеми. Не болды? Кеми, қалайсың? Жақсы. Не тыр жалаңаш жүрсің, Кеми? Үстіңе кимейсің ба? Ыстап кеткен ғой. Иә, бірақ бүгін күн ыстық болып тұр аспанда ше. Киіп жатыр. Мына бассейнге шомылып аламыз. Кетті. Бірақ қойшы, қазір үстіміз бар суық қалды, мен джинсы киіп шыққан едім. Кет жүр, Кеми. Сен машинам алдым, машина алдым ғой айтпақшы, Кеми. Қашан, қашан? Бағаны алдым, қарасай, әдемі ма машина? Мықты, мықты. Әдемі, иә? Мына жерге Джеки деп жазып қойыпсың ғой. Е, өзім атын жазып қойдым. Кеттік, отыр, Кеми. Сені қыдыртпасам бүгін, Кеми. Дөңгелектер қып-қызыл екен, иә? Иә. Күшті. Осылай күйінде сатып алдым, әдемі күйінде. Отырсай, Кеми. Қай жаққа барамыз, Кеми? Білмеймін. Паркке барайық онда, иә? Давай. Кеттік онда паркке. Сені әбден қыдыртпасам досыңды. Қалай машинам жақсы жүріп жатыр ма? Қарап отырсай. Жақсы. Әдемі, иә? Салонын көрейік, салонын. Мен салон. Әдемі, иә? Салон. О, мына Кеми жатыр. Қалай Кеми, Кеми қарасай. Қарап тұрмын. Ö, шапка киіп алған Кеми отыр. Басым кетті. Машинам әдемі, Кеми, иә? Иә. Сенің үй жағың шаң екен, иә? Мен ауылда тұрмын ғой. Бірақ баймын, ауылда. Иә, бірақ ең мықты сен, менен мықты ғой. Кетті оны қыдырайық бар. Жүріп екеуміз рахаттанып қайтпаймыз ғой, иә? Кеттік, Кеми, Кеми, Кеми. Кеми, түсіп кеттің. Джеки, түсіп кеттің ғой. Болмашы, сен менің қасымда тұрсың. Ай, кеттік, Кеми, Кеми. Жол жүрсін, бұзбадым, полиция көріп қалмасын. Кет, заправка кіріп алайық, Кеми, ә? Кет, заправка кіріп алайық, Кеми, ә? Қақта, анау тұр, анау тұр. Ай, тоқтайық. Дан, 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 дан. Ана бетке қойшы. Ана бет жұмыс істемеймін бірдеңе, алдында бет жақын. Құйған едім, ағамның машинасы. Біртүрлі болып қалды, істемей қалды, дұрыс құймады. Давай кеттік, Кеми. Сен зат алып шықсай магазиннен. Алып шықтың ба, досым? Мен өлең қойғаш, біртүрлі өлеңдер 99-шы, ескі болғаннан кейін біртүрлі өлеңдер болып отыр. Досым, бұны дискісі қандай, дискісі? Білмеймін, қарамадым, досым. Кеттік, парк қай жақта досым? По-моему, осы жақта, иә? Жасыл жанды кеттік, бұрылып. Жақсы машина, машина жақсы? Иә, жақсы. Анам қараса, кім басып? Білмеймін, соған алдында бағана келе жатып түсіп кетейін деп қалдым ше осыған, досым. Білмеймін. Сен үй жағың немене бір жолдардың бәрі, досым? Бән. Жаңа басқа үй жаққа көшпейсің ба жаңа үйге? Бән мықты үйде тұра беремін, бірақ ол менің үй жағым емес қой, уже менің үйім алыс қой жақтан. Сенің үйің бара жатқан жол ғой. Иә, ояқ мен емес, ана жақтан жол. Мақұл, келесі жылы ары беттен келесің. Ой, соғыс құлап кетпей қалып қояды, досым. Вообще что-то дұрыстап біраз айдамасаң қалың ішінде. Айтса, бағанадан бір соғып алайын дедім. Тоқта, тұрсын, мына бет өтіп көрсін, мына жақта не бар? Ол жақ бірінші. Е, айтпақшы, досым бар еді, тоқташы, осы жерде сұрап көрейінші қазір. Нені? Сұрап көрейінші, досым бар еді осы үйде бірінші. А, қазір тоқта, тоқта. Е, осы жерде тоқта. Парк. Қазір сұрап көремін. Сұрап шық. Не дейді досың? Ей, ертең шығамын дейді, бүгін сабақ болып жатыр дейді. Отыр онда. Кет. Ес жоқ қой. Жоқ қой. Ішіне шаң кіріп кетеді дейді. Әдемі дрифттайды екен досым, е? Иә, иә, әдемі дрифттайды екен. Қыдырып жүрмейміз. Анау паркті көріп тұрсың ба, Иә, досым? көріп тұрмын. Шарлар ілініп тұр, соған кіріп қайт, кіріп қайтайық. Ішінде не қызық бар екен? Крик, крик, крик. Ана шардың жартысы қалай кеткен? Біреу қағып кеткен ба, не істеген? Қуады, иә, осы сияқты адамдар. Дұрыстап істемей паркте. Сол. Мына жақта жөндеу жұмыстары болды. Не болып отырасың? Білмеймін. Е, өткенде де осы келіп қалған еді ғой шығар. А, иә? Ол кезде автобуспен жүрген едік қой, иә? Иә, иә. Мына жол, жоқ, мынау не болған, андай машина үйренетін жер ғой, иә? А, иә. Осы жерде машина үйренеді ғой. Мен осы жақта енді күніге айдамасам, сөйтіп машина үйренбесем болмайды екен. Қазір полиция жоқ па екен, қарашы, досым, жан жағына. Қарап тұрмын, Жоқ па? жоқ, жоқ. Кеттік онда, енді шығып кетсек. Парктың ішінде нере тоқтаймыз, досым. Біз өтірік өтірік жүріп қой жолдың бәрін, иә? Иә. Ананың алдына тоқтап кетіп кірейікші паркке. Маманың алдына тоқтаса болады. Бұл жерде тоқтайық. Түсіп кет, досым. Түсті. Жүрсей. Есігін жауып қой. Жауып қойдым. Кет менің артымнан. Түсеміз. Жүгіреміз, жүгіреміз. Келе жатсың ба, досым? Келе Келмей, жатырмын. жүрсек дес. Кеттік. Қай жеріне барамыз парктың, досым? Парк. Мхм. Менің артымнан жүрші. Қақта сен сен. Мен жүрмін ғой. Да, кет, жүрсей, жүрсей. Кет, кет, күте, досым, сен қатты жүгіресің ғой сен ше? Сен баяғыда боксқа қатысқан едің ғой, иә? Боксқа қатысқан, күреске қатты жүгіруге қатысқан мен. Қағып барасың, досым, күтсе. Майын Күтсе, братишка, ішіп шығайыншы. Болды, шықтым. Кока-кола алып шықтым, ішесің бе? Мен тойып тұрмын, қарным. Ішім Мен ішіп сүрдіп алдым жатқан онда. жоқ. Кет, мына жақта не бар екенін көріп қойдық. Болды, ішіп алдым. О, ана жақтар әдемі сияқты, досым. Қарсы, досым, қарсы. Хадик. Не істеп жүрсің, досым? О, үстіне секіріп өтіп кеттің, көрдің ба? Мен қайдамын? Талға өрмелеп көреміз ба, досым? Талға кеттік. Бірақ полиция ұстап алды, қойшы, бірақ полиция ұстап алып. Мен кеттім өрмелеймін. Өрмелеме, жүре кеме, жүр деймін, кеме. Жүрсе, кеме, осы кеме қуады ше, інім, сөйтіп. Бірдеңе айтсам қуып кете береді. Мен сені қуғышпын ғой. Мына магазин үстіне шықпадың ба, кеме? Шыға алмайсың ғой сен де. Сен шыға алмайсың ба, не? Мен бойымды қарасай сен. Деп өтірік айтсаң, кеме сеніп қалады естіп ше. Үнемі қарап тұрады барып өрмелейін деп. Жүзе ана анаған неге мінейік? Дәу нетін еді, дөңгелек. Былай айналатын ба? Иә, жүр кеттік. Кеттік ана менің артымнан. Менің артымнан жүрсең қалып кеттің. Жарысасың ба, кеме? Давай тоқта. Жарысайық. Неге бір жерге тұрайық, мынаның ортасында тұрамыз. Кел соға дейін. Тұрсай қасым. Осы жерде тұра беремін. Бір, 1, 2, екі, 3 кеттік. Қатты жүгіреміз. Мына кеме қалмайды. Кеме қосып бара жатыр. Тоқта, кеме. Кеме, тоқта дейміз саған, тоқта, кеме. Ана жақтан бір машина тауып алдым. Ана жақта паркте адамдар қыдырып жүр ғой, Мен бір машина тауып алдым. Испятыйлармен. Кеттік, оны не істейсің? Испятый тұрған. Біз әлі тоқсан тоғызбен жүрген. Екеуміз жұмыс істеп не тауып алмаймыз ғой. Джеки. Мына жақтан кеме қарсы қақтасың. Қазір бара жатырмын. Не, біреулер тұр. Бауырым, сен адасып кеттің ба, не қылып тұрсың? Жолды айтып жіберейік па? Жолды Қасына айтып дос жіберейік түсті. Машинасын мініп жатыр, кеттік, қоя берші. Біз тыңдамайды да адамдар. Көк бояп қатырады, иә. Білмеймін, дос тұр далада. Кеттік, мен артынан айтпақшы, кошелегі барайық. Мына кіру керек қой сол. Е, мына беттен кіресің, бері кел. Қазір артынан. Ой, ана шар мініп кетейін бері мініп. Ой, не болып кетті шар? Кел, мына мінемін. Міне алмайсың. Е, мына жұмыс істейтін қақта. Е, бүгін демалыс күні екен ғой паркке. Не, че адам жоқ деп жатсақ. Сол. Ё-моё, міне алмаймыз енді. Кеттік онда. Биіктігін көрсей. Иә, әдемі. Ей, не аспан қарап тұрсың? Кеттік, аспан жұлдыз санамай. Бүгін, иә. Е, кеттік, жүр. Уже кеш болып жатыр ау деймін, иә. Мен машинамен тағы да іздеп, қыдыратын жерлерді іздейік та. Бағана алдымызда кафе бар, соған тоқтап кетейік те. А, иә, кеттік, қазір көрейікші, жабылып қалмасын. Машинасы біреу құлыптап қойды, не тұр? X5. Е, жарысамыз онда машинаға. Менің машинамды тауып аласың ба сен? Қайда ол? Білмеймін, ана жақта тұр. Адасып машинамды таппай қалмай, кеттік, мен машинам жүгірейік. Қайда? Е, сонымен, достар, машинамыз неге қалды? Кеме, иә? Иә, иә. Кет, отыр, кеме. Қуа берме. Есте қой, белік тағып алдың ба? Иә, тақтым. Астан кеттік анда. Қатынаған мен машинам, Мен қаттырым. 99 сатып Е, мынау е, досың құрсын, дрифтті тоқтамайсың, бұрсаң Е, ар. 99 мен сатып аламын осы. Сен ақшаң бар ма? Иә, бар. Сен мен жұмыс істеген едім ғой есіңде ма, ана ресторанда, содан кейін ақша тауып алып сатып алдым ғой. Мына мен шығып кетейік осы жолмен дейді. Мен қалай машина айдай алатынымды көрейік, иә, тексеріп, иә. Иә. Жақсы айдап жатырмын ба, кеме? Мен қашан сатып аламын, қашан сатып аламын? Кетті, кетті, кетті. Кет, кет. Жолдың ережесін бұзбай жүрсей. О, парктің ішінде едік, иә, бұзбаймын, иә, бұзбайды. Қап-қара не болады? Тұр. Ой, кеттік. Бензин қоясы, бензин қосылып. Жоқ, бар бензин, бағана до конца толтырып алған ғой. Ай, Кете берейік. Айтпақшы, қаға барамыз, қаға кетіп бара жатыр кеме. Е, бағана. Е, сары жанып қалды кеме. Ой, сәл ақ қалды соғыс. Я, қызылдан өтіп кетті ғой. Мынандай сигнал қойдырып алдым ғой, кеме, көрдің бе? Ё-моё, күшті ғой. Кеттік, жасыл жанды. Ана жолдан өтіп кетейікші. Мен сүйерден жүріп көрмеппін, жүріп көрейікші. Так, ана мешітке тоқтайықшы. Қай жерге? Ана мешіт тұр ғой. Қай жерде, кеме? Ана артына қарасай. Кім қорқытты? А, мынау ма? Е, сол жаққа Қойшы, тоқташы. біртүрлі. Ұяламын деп. А, кетсе, кеме. Мен оттың қасында. Мен отқа өртеніп кетейін ба? Кет, иә. Ойбай, аяғым күйіп жатыр. Ойбай, ай, аяғым. Машина келсе шығып кетейік, машинаң, ойбай. Қаш, кеме, қаш. Ойбай, ойбай, сен тез жүріп, кешір, аяғым күйіп кеткенде тез жүрдім. Байқамай қалдым, түземе, тез Аяғым, жүрдім. аяғым. Аяғым күйді. Табан, табан. Жүгірейік, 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 секіріп. О, менікі болды, тоқтады ғой. Менің табаным күйді. Табан, О, табаным болды, күйді. менікі. Табаным күйді, табаным күйді. О, тоқтады. Кет, отыр, кеме. Неге енді отқа бармаймын ше? Енді неғып тұрсың машинаң сен, түсі. Отыр. Машина бір былғап бітіретін болдың сен ше. Сен енді тағы бір машинасың, сен отырғызбай қоямын кеме. Е, жақсы, жақсы. Мақұл. Анау бүгін істемейді ғой, бүгін демалыс күні еді ғой, иә? Істейді. А, иә, істемейді. Е, қос. Ойбай, қуат екеуміз дөңгелегін жарылады, кеме, қаш! Ойбай, машинам дөңгелегін жарылайын деп қалып қой. Мен ана шығатын жол деп ойлап қалдым ғой, кеме. Машинам ештеңе болмапты Мына ма? аяқпен жүрсің ғой, мына аяқпен. Ештеңе болмапты. Жолды ғой. Шошып кеттім. А, тиіп шекке машинамен мініп кетті. Сол. Я мешіт істемеген көріп көрейікші. Қасына тоқтайды. О, әдемі тоқтады ма екен? Evet, abi, көріп көремін мешіт Кеттік. істемеген. Бля, киім ана жабық қой, не істедің, айттым саған. Деп көріп Бүгін көрейікші, істемейді ашықпай деп. итеп. Өкінеді. Е, жабық қой, кеме. Бүгін Ишак екенсің сен. Кетші. Ертең среда ғой. Қумаш келмей. Бля, сен мектепте екіге оқығаның әлі Е, мен бір рет ақ қуып беске жүргенсің оқығам, ғой. е. Мен бір рет ақ беске оқығам. Отырып кеттің машина. Ән алдын сырыпсың сен үстіне мініп. Ухуба. Машина. Қайда? Вот сол сен көзіңді көрмейді ғой. Отырдым. Ох. Машинаңды айда. Е, сонымен кеттік кеме. Сен қай жаққа бардың болды ғой кеме? Іш пысып кетті ғой, е. Машина айдап келмейсіз бе? Е, қой, сен әдемі болсын. Соғып тастап. Че-то ренжіп қалдым ба не кеме? Мақұл, кеш отыршы. Көрші айдап. Е, бірақ бос қоймай кеме. Дұрыстап айда, кеме. Айдап келе жатыр ғой деймін. Артынан азат. Ө, сен қалай алып шыға жүрдің де, мен білмей жүрмін ғой. Ө, кеме, мәссаған. Сен кімнің машинасын айдағансың, е? Е, онда түсе сен менікінде қазір бұзайын деп тұрсың ғой, е. Шығышына. Е, сен қызылдан өтіп жатсың ғой. Сен орын дұрыстап айда жүрсің. Менің қасымда қызылдан өтіп жатырмын. Қалай жатыр ғой сен? Сен жолды білесің бе өзі? Тоқташы, жанына, е, дұрыс. Е, машинаға қатты болса, е, сен не істедің? Машина қағады қазір. Е, кеме, тоқташы, мен саған қазір жазамын. Алып шықтың ба кеме? Сотты. Кеттік анда. Ей, соғасың, жай, жай. Соқпай да тұр кеме. Қара. Ей, сен не істеп жатырсың, кеме, соғасың ғой машинаны. Дұрыстап айтасың, қуасың ба? Білмеймін, қойшы. Это мен де бұл жаққа барамын. Е, кеме. Е, не мынау кеме? Е, не мынау кеме? Е, мынау майысып қалды ғой, е. Е, сен қуады екенсің ғой, кеме. Айбай, басым не? Е, кеме. Сен қуасың ба? Е, не мынау? Қақтасың сен. Е, айдап. Е, мә, мен жаңа ғана сатып алған едім ғой мына машинаны, е. Айда сындырыпсың. Бамперін майыстырып тастадым. Е, кеме, сен не істедің? Е, кеме. Е, мен е, ұрма, е, кеме, сен е. Кет, е, болды, қой, е, кеме, е. Ақша бөлем ма мен? Көрсең? Сындырып менің машинамды, ё-моё. Е, мен сені дос болмай қоямын, е, кеме қазір. Е, кеме, не мынау? Бұзып, бұзсын шығарды мен. Бұл ойнамам болды сен. Е, мен қайтадан сен дос. Мен қайттым, мен кеме өзім жүрген. Сен дос болмаймын болды. Кешірім сұрамаса дос болмаймыз. Е, мен қайттым болды. Е, тупикті кіріп кеттік. Е, сен айтпақшы, сен үйіңде білмейсің бұл жермен қалай қайтатынын. Адасып кетесің енді, мен кеттім. Не, сен ойнама. Біреулер должен жүрген, дағысына да айтып беремін. Қылтақ ойын. Мен ұрып түсіріп, айдап кеттім ғой машинаны. Кеттің ба сен, дос болмас. Кейін мынау қуат бар ғой. Тоқтай айтыңдаршы, маған біреу звондап. Маған біреу звондап жатыр. Алло. Алло, бұл кім? Мен Молокин. Е, сенсің ба деймін, мен сенің досың үстінде айттым ғой, кім? Кешірші. Е, онда ақшасын төлейсің машинаның. Ертең төлеп беремін. Е, мақұл, қояшы, төлемей ақ қойшы, бірақ екеуміз дос едік қой. Қақтасын, кеме алып кетемін. Қақтасың, е, кеме? Ека, өзім барам. Қақта кеттің, кеме? Ека, Бағана түсіріп кеткен жердесің ба? Өй, ойбай, өзімді соқсаң сол керек. жақта жүрдім мен. Саған жүгіріп келе жатырмын. А, мен сен. А, анау жүрсің бе? Е, күте тұр, е. Қақып кетпе. Алдымнан шығамын мен. А, анау тұр екенсің. Кел, отыр машина. Қақпай. Қақпай, қақпай, отыр. Есігін ашып қояйын машинаның. Ей. Ей. Е, отырса, кеме, қақтасын. Ал қайттық кемеге. Үйіме апарып қойсаң. Или сенің үйіңе барамыз ғой. Мақұл, өзім білмеймін. Сен үйіңе барып түсесің, мен қайтайын үйіме, е? Е, бірақ мынаны не істейміз, ә, кеме? Мен үйдегілер көк қойса ұрсады ғой, кеме. Бір жақ машина тығып қойсай. Сөйтейін ба? Е. Ақша табамыз да, сөйтіп жөндеп аламыз, е? Как раз мен бағана ресторанға тағы бір адам керек деп жатыр, екеуміз бірге кірейік та соған, е? Давай, қашан? Білмеймін, ертең барайық онда, е? Азында қазір үйге барып жатып алайық. Қараңғы болып отыр ғой. Сол. Ой, сәл түтін шығып кетті, асып бар машина. Кетті ғой үйге. Сен үйіңе бар. Айтпақшы, сенің гаражың бар еді ғой, е, арт жақта, е? Сол гараж қойып қояйық, е? Е, қоя бер. Болды ғой кейін. Ойбай, сәл қалды ғой, мына не жер? Е, соқтым. Ой, е, мына кем? Ё-моё, бамперін сындырып тастады ғой, е, кеме. Ё-моё. Енді точно көп ақша табу керек. Ё-моё. Екі свет те сынып қалыпты ғой. Ё. Бүкіл светін сындырып, енді түнде қайтып жүреміз. Е, оны тез кеш болмай үйге барайық тез. Жарайды. Түн болып кетсе қазір. Үйіме қалдырып кетсең. Қап-қараңғы болып қалады. Е? Иә, болды, оны сөйтейік. Кетсең, үйің қақты да, ұмытып қалыпты да. Мен де өзім білмеймін. Е, қуасың ба сен, келме, үйің білмейсің ба, не? Ека, картадан көр. А, сен телефонның GPS бар ғой, иә, карта, иә? Ой, мына тағы да тепешектен мініп кетейін деп қалдым ғой машина. Қуасың. Че-то адасып кеттік қой, ана жерден қайтып шығатын еді. А, болды, таптым жолды шығар. Йо, есіктерін бүкіл ашып қой. Капот Ашып ашылып қой. кетті уже, ей, досым. Капот ашылып кетті. Ашылмаған қой. Сәл қисайып ашылған сияқты болып тұр, иә? Е. Осы машинаны қазып кетсе, үйге бара бара. А, жоқ, білемін, болды, сен есіме түсті үйің айтпақшы. Светтер қайдан жанып тұр, е? А, мына жақта екен ғой, айтпақшы, парк осы жақтан Свет келген. қайда жанып тұр, е? Сол, досым, сен кіресің ба сол ресторанға енді? Е, кіріп өзім жұмыс істеп. Мхм, істейік онда. Әйтсе, ана бір өзім жұмыс істеп ақшасын таба алмаймын ғой. Е, күніге қанша мың береді ақшаны? Е, есіме шығып кеткен, ертең сұрайық. Айтпақшы, енді дұрыстап жұмыс істесеңдер, көп беремін деген тұғын. Е, онда екеуміз ғой. А, осы жолы екен, айтпақшы, еске түсті. Айтпақшы, не яма бар еді ғой, ана жерде, шұңқыр. Е, Құлап ана кетпек. бетіне, ана бетіне. Құлап кетті. Қай бетте жүр? Айба, ана бір машина білмей қалып түсіп кетті. Қуат көзі Ей, көрмейді ана. Көзіңе қарап жүрмейсің бе? Не, мен сияқты ешкім айдай алмайды, байқадың ба, келмей? Ана көрмей түсіп кетті, ал мен түспедім. Көзі көрмейді ана. Қуады екен. Қарасаң машина X5 түсіп үймен кетті. жүр. Е, Мен X5 сатып аламын ба деп отырмын. Е, сенің ақшаң жетпейді, келмей. Не, артқа қарап отырсың, алды қарасай, мойның жұлып кетер қазір. Ё, қызыл жанып қалды екен. Сен немене бересің? Дұрыс айдайсың. Да, давай. Жөндеп алсайшы машинаңды. Мен ақша жоқ менде, ертең жұмыс істеп алып. Айтпақшы, мына жерде бір гараж бар емес пе, не қылатын, иә, жөндейтін, иә, СТО Ол жөндейтін. Жаққа салсай, тығып. Сенің үйіңе барайық та, сенің үйіңе тығып алайық та, елдің біреулер ұрлап кетеді. Сен, а, сен басқа жаққа қаласың. Ой, шатасып кеттің. Ана. Не болып кетті, бір жүрдік қой, ойбай. Е, машина. Ой, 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 сәл қалды, ойбай. Е, білмеймін, нормально айдап отыр едім. Сен аяғы че-то ой, не дейді, сырғанай бердің машина. Ойбай, соқсаң дедік қой. Е, сен мама папаң келіп қойған ау үйіңе, иә, біреулер жоқ, иә? Сен, саған ұрыспай ма мамаларың? Жоқ, ұрыспай. Е, анау тұр ғой, тез тез тығып қойған. Потом, потом. Давай, қазір сұрайын, потом. Тоқтай. Шеттір. Кіргізе беремін, е, досым. Иә, кіргізе бер. Папа, кіргізе берсек бола ма? Иә, болады дейді. Болады дейді, кіргізе бер. Кіргізіп қойдым, есігін құлыптап қойдым. Ана машинаның ішінде мама отыр, оның ар жағында папа отыр. Е, мынау бағана мен айтқан жарысасың ба деген 99 екен ғой. Кешірім сұраймын, братан, білмей қалдым сен екеніңді. Брат, кешіріңіз. А. Е, кеме, сен не істедің, а? Ну, менің мамам да, ну, машинаның ішінде отқан, оның ар жағында отқан папам. Білесің ба? Ой, сендер, сенде де папаң 99 ай дейді екен ғой, иә? Е, кеттім, мына менің машинам, е, не, есігін жаппағансың, е? Не? Есігін, машинаның. Ей, есік жауып қойды. Өзің ұнап жатыр ше машина. Ұйықтайық та, мына жаққа берілсей. Жөндеп, эми үйіме қайтып Мамалар қуасың. Да тығылып. Кеттік, мен үйіме қайттым. Давай, досым. Сау бол, е, досым. Давай, ау. Давай, көріскенше. Давай. Жақсы. Давай енді. Ұйықтаймын мен. Сонымен, достар, біз бүгін Жехидің оқиғасы бітті. Тағы да екінші бөлімін шыққан машина жөндеген көргілеріңіз келсе, бүкіліңіз лайк басып, подписаться кнопкасын басамыз. Сау болыңыздар, достар. Смело лайк.